Үйлендім де. Иә. Үйлендім. Қалай екен? Жақсы. Басында мен де солай айтқам негізі бар ғой. Бірақ қазір де солай айтып жүрмін негізі. Камера түсіріп отыр екен ғой. Иә, басында барлығы жақсы деп айтады. Өзіңе ұнай ма? Әрине, иә. Жақсы, үйленген жақсы. Көңілсіз айттың ғой. Жоқ, үйленген жақсы, шынымен. Оны айт өзіңе. Күшті бәрі. Үйленген деген не екенін білгің келе ме? Енді сіздерде енді опыт бар ғой. Айтып береміз бе? Айтып берейік. Үйленгендердің құпиясын айтайық. Ендеше құрметті достар, дәл қазір Қызық Тайм сахнасында үйленбеген бойдақтарға үйленген жігіттерден ән. Дайымыз ба? Бар, шындықты айтамыз. Кеттік. Үшеуіміз. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Енді қыздардың номерлерінің барлығын өшіріп тастайсың телефоныңнан. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Қуырылған жұмыртқадан да басқа тамақ бар екенін білетін боласың. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Жұмыстан кейін прямой үйге қайтатын боласың. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Таңертең душты 2 сағат күту керек болады. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Достарыңмен бар ғой, достарыңмен мүлдем араласпай кетесің. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Телефонның нөмірлерінің ішіне Асқар Эсто деген нөмір пайда болады. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Маңызды даталарды мүлдем ұмытуға болмайды, вообще ұмытуға болмайды. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Тойда подарок беретін келсе, семьяң атынан 2 есе қып төлеп беру керек. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Ванна бар ғой, ванна. Ванна бітеліп қалған кезде сен білесің кімнің шашы кінәлі екенін. Үйлендің сен, бітеліп қалады ғой шашы. Бойдақ емессің. Ондайды көрмегенсің сен әлі. Мынау не бітеліп қалған? Сөйтсе ана жерде оратылып жатыр. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Инстаграмның паролін ол қояды. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Бір жерге барғың келсе, сұрануға тура келеді енді. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Ей, мен еркекпін, отчет тапсыруға міндетті емеспін деген сөзді ұмыт. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Жалақыңды мүлдем көрмейсің. Ақшаңды тығып жаратасың. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Аптасына 2 рет продукт алуға барасың. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Мен енді футболшыларды емес, түрік сериалындағы басты рөлді кім ойнайтынын білемін. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Отырыстардан ерте қайтатын боласың. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Жұмысқа барасың, жұмыста шаршайсың. Быт-шыт болып үйге келесің, шаршап. Үйге келіп қалсаң, неғып шаршап тұрсың, неғып бізге көңіл бөлмейсің, неғып шаршап қаласың бізге келген кезде, бізбен неге сөйлеспейсің, неғып ұйықтап қалдың, неғып телефонға жүгіріп кетесің. Қалай? Қай жерде демаламын мен сонда? Үйлендің сен, бойдақ емессің. Осындай әңгімеден кейін тамақ жейсің ба дейді? Жемеймін. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Тамақ істейді, тамақ істейді, ұялып тамақ істей береді. Сен ұялып оны жей бересің, жей бересің, ол істей береді, жей бересің. Сосын айтады, ойбай, немене себіріп кеткенсің дейді. Үйлендің сен, бойдақ емессің. Одан кейін бір кезде азып кетсең,
кішкене былай семірген тастап салмақтассаң, не сонда менің тамағым ұнамай ма, неге тамақ жемей жүрсің? Не істе дейсің маған, не істеуім керек сонда мен? Жесе жеді, жемесе жемеді. Үйлендің сен, бойдақ емесің. Маған шуба перш дейді, қайдан десең мегадан дейді. Өзіме нәски сатып алайын десе жынсың ба, параколкіден аламыз деп қояды. Бірақ бар ғой, ерге болан, осының барлығына қарамастан, біз бақыттымыз! Үйлендің мен, бойдақ емесің. Бақыттымыз біз! Қалды елес күн, артта бәрі. Үйлендіңдер, көбейіндер! Қажап өмірім, тасып көңілім, дұрыс айта! Шаттанады. Үйлендім мен, үйлендім мен. Үйлену деген бір бақыт достар. Біз үйлендік, сіздер де үйлендіңіздер. Көбейік, өсейік, өнейік. Қазақ жұрты көбейсін достар. Серік Ибрагим, Қазақ Таймс, үйленгендер.